Бүгін экс-әкім Виктор Храпуновқа қатысты соттың алдын ала тыңдалымы өтті. Қылмыстық іске қатысы бар дегендердің арасында бас фигуранттың зайыбы Лейла Храпунова бар. Одан бөлек айыпталушылардың қатарында тағы 10 адам бар. Қазіргі таңда олар кінәларын жартылай ғана мойындап отыр. Ал күдіктілердің құқық қорғаушылары сотқа бірнеше өтінішті алға тартты. Адвокаттың айтуынша қылмыстық іске қатысы барларды жауапқа тартудың заңды межеленген мерзімі өтіп кеткен. Сондықтан оларды қылмыстық жауаптан босатуын сұрады. Материалами уголовного дела установлено, что данные преступления имели место в период с 1997 года по май 2005 года. При этом уголовное дело было возбуждено в 2011 году. В соответствии со статьей 4 Уголовного кодекса Республики Казахстан преступность и наказуемое деяние определяется судом, действующим на момент совершения данного деяния. Временем совершения преступления признается время осуществления общественно опасного действия, независимо от времени наступления каких-либо последствий. Какого-либо запрета на применение срока давности к деяниям, совершение которого обвиняется мой подзащитный, в Уголовном кодексе Республики Казахстан редакции 1997 года не предусмотрено. Согласно статье 35 части 1 пункт 4 Уголовного процессуального кодекса Республики Казахстан, уголовное дело подлежит прекращению за течением срока. Ал прокурор адвокаттың уәжін судьядан негізсіз деп санауды сұрады. Өйткені айыпталушылардың толық жауап әлі алынбаған. Прошу, уважаемый суд, отклонить данное ходатайство. Как я уже сказал, это должно быть разрешено в ходе главного судебного разбирательства. Храпуновтар ісі арнайы мамандандырылған ауданаралық сотта қаралып жатыр. Істің басты фигуранттары ерлі зайыпты Храпуновтар бүгінгі тыңдалымда төбе көрсеткен жоқ. Оларға ұйымдасқан топпен мемлекет қаражатын жымқырды. Алаяқтық, пара алу құзыретін асыра пайдаланды. Сондай-ақ қылмыстық топпен жымқырылған қаражатты заңдастырды деген айып тағылған. Виктор Лейла Храпуновтарды қамауға алу туралы сырттай шешім шығарылған. Ал қалған азаматтардан елден кетпеу туралы қолхат алынды.